Барлықтарыңызға сәлем достар, сіздермен Динара. Мен бүгін сіздерге осылай шар секілді үрленіп, жүп жұмсақ болып пісетін бауырсақтың ең күшті рецептісін ұсынамын. Менімен бірге жасаңыздар. Қажетті заттардың барлығын видеоның астында қалдырамын. Ең алдымен 1 стакан жылы сүтке, 1 шай қасық тұз, 2 ас қасық қант, 1 ас қасық сұйық май қоямыз. Қалауларыңызға қарай қаймақ қоссаңыздар болады. Мен 2 ас қасық қаймақ қостым. Одан кейін 1 шай қасық ашытқыны салып, араластырып, бетін жауып жылы жерге 15 минутқа қоямыз. Біздегі ашытқы еріп, бетіне көбіктер пайда болу керек. Сол уақытта біздің қамыр жақсы көтеріліп, жұмсақ бауырсақтар пісетін болады. Бізде мінекей 15 минут өтті. Бетіне осындай көбіктер пайда болды. Енді осыны үлкенде ыдысымызға құйып, бетіне ұн салып, қамыр елейтін боламыз. Бастапқыда осылай қасықтың көмегімен араластырамын. Артынша қолымызбен жүп жұмсақ етіп, қолға жабыспайтындай қамыр елейміз. Дайын болған қамырымызды бетін жауып, 1 сағатқа жылы жерге қойып қоямыз. 1 сағат өткеннен кейін біздегі қамыр көтерілді. Енді оны қолымызды бір рет майлап алып, бетінен басып, тағы да 1 сағатқа қалдырамыз. Енді бауырсақтарымызды кесіп дайындап қоямыз. Кішкене ғана ұнды сеуіп, қамырдың бір бөлігін алып, жұқа етіп жаямыз. Мендегі қамырдың жұқалығы 1 сантиметрдей болып қалады. Кез келген формада кессеңіздер болады, мен осылай дөңгелектеп кесіп шықтым. Енді осының барлығын жинақтап, 15 минутқа тағы да бетін жауып қойып қоямын. Артынша қызып тұрған қазанымызға сұйық майды мол етіп құйып, бауырсақтарымызды пісіріп шығамыз. Мендегі жүп жұмсақ шар тәрізді бауырсақтар дайын болды. Достар, алдағы уақытта сіздермен көптеген тәттілермен басқа да ас мәзірімен бөлісетін боламын. Ол үшін каналға жазылып, жіберіп алмас үшін қоңырау шалып басып қойыңыздар. Барлықтарыңызға ас болсын!